Хабарымыз жалғастырамыз. Ақтөбедегі Арман балабақшасында 90 бала заңсыз қабылданған. Ата-аналар кезекке тұрмай-ақ мәселені меңгерушімен келісіп шешкен. Мұндай оқылыққа қалай жол берілді және кінәлілер қандай жазалды? Бақыт Рахметова біліп келді. Ақтөбедегі алдын қатарлы нөмірі 7-ші мектепке дейінгі гимназия осы. Арнай бағдарламен оқытатын білім мекемесінде қысқы бақ, бассейн және балаларға арналған сауна да бар. Сондықтан да бұл жерге баласын бергісі келетіндер көп. Бірақ прокурорлық тексеріс кезінде бала бақша басшылығының былығы белгілі болған. Білім беру басқармасының тиісті жолдамаларынсыз қала өңірінде тек қана бір ғана бала бақшада Арман деген 90 бала сол тиісті жолдамасыз бүгінгі таңда сол жерде барып жүрген болатын. Бұл фактілер бойынша біз ұсыныс енгізіліп, бүгінгі таңда... Осыдан кейін мекеменің меңгерушісі мен есепшісі жұмыстан қуылған. Орнына дереу жаңа меңгеруші тағайындалыпты. Ол қазіргі күні балабақшада 300-ге жуық бүлдіршін барын, олардың барлығында жолдамамен келгенін айтты. Барлығының қазір қалалық білім бөлімінен әкелген жолдамасы бар. Мен қазір тек 2-7 болды қызметті қабылдап жатырмын. Сондықтан ол мәселеге еш қатысым жоқ. Менің білуімше ол балалар қазір біздің балабақшада емес. Тап осындай жағдай Әйтеке би, Храмтау және Темір аудандарында да тіркеліпті. Оларда да құжат тағайындап, кезекке тұрмай-ақ балаларын тамыр-таныс арқылы балабақшаға бергендер табылды. Ал Ақтөбе қаласы бойынша 27 мың бөбек өз кезегін күтіп жүр. Бақыт Рахметова, Аманжол Айтмағанбетов, 7 News Ақтөбеден.